Өңірде төрт негізгі экологиялық мәселе бар екен. Жергілікті экологтар осылай деді. Мәселелер мынадай. Өңірді көгалдандыру, полигонға қоқыс төгуді реттеу, қоршаған ортаға эмиссияларды қысқарту, ауаның күкірт сутегімен ластануын азайту. Аталған түйткілдерді шешу мақсатында өңірде арнайы жол картасы құрылыпты. 2025 жылға дейінгі жоба қазір кезең-кезеңімен жүзеге асырылып жатыр. Экологтардың айтуынша, қала маңындағы ескі қоқыс полигоны жойылады. Жерін қайта қаржыландыру көзделіп отыр. Жаңадан қоқыс төгетін орын құрылады. Келесі мәселе ауаның тазалығына көңіл бөлінеді. Тағы да бір жағдайды айтатын, ол бүгінгі таңда бізде көктем кезіндегі облыс орталығының күкірт сутегі мен ауа райын ластануы. Бүгінгі күнде осы сәуір және шілде аралығында 20-ға астам ауа райын ластануы бойынша шағымдар келіп түсті. Осы мәселені шешу үшін біздің Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен және научно-технический центр воды жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен шарт қойылып, бүгінгі таңда оны биологиялық тазалау бойынша жұмыстары жалғасуда.